Бүкіл денем дел-сал болып бейкүнә баладай тұяқ серіппестен қатып қалған екенмін. Жанымды да тәнімді де баураған әлдебір рахат күйдің құшағынан ажырағым келер емес. Ұйқымның әбден қанып қалғанын сезсем де, жаңағы тәтті, ләззатты күй өз ырқынан шығаруға көнбей, бүкіл тұла бойымды иектеп басып алған сияқты. Кірпігімді қазғып, көзімді қанша жыпылықтатсам да, біразға дейін өзіме-өзім келсемші. Мауыққа мысықтай болып қашанға аунақшып жатарсың. Ақыры көзімді жыртита ашып, жан-жағыма қараған болдым. Сөйтсем, жанымда тірі жан, тісті бақа жоқ. Кілегейленген көзіммен кең бөлменің қуыс-қуысын тінте қарап шықтым. Көзге тұтылар айғақ іздеп, ала сүріп жүрмін ғой баяғы. Түнде шалбар жейдесін, кеудешесін әр жерге лақтырып тастай салғанын байқап қалғанмын. Енді бәрі жылан жалағандай жым-жылас. Менің төсегімнен жұлқа көтерген күште осы. Өзімнің үй ішінде жалғыз қалғандығым, үстел үстін, төсектің басын, тумбочканың тартпасын дегендей, әйтеуір барлық жерді сапырылыстырып іздеген болып жатырмын. Ой шихан шыққыр импотент болғыр дедім. Ақыр күйіктен шыдай алмай, қыл аяғы соқыр тиында қылдырмағаныма мына жексұрынның рахаттануды біледі. Аунап қунаған ешкімнен кем емес. Ең құрығанда адамды сыйлап бірдеңе қалдырмай ма? Қалтасы қаңсыған сараң. Үмітімді үзбестен жоқ іздеуді одан әрі жалғастыра түстім. Енді етпеттеп алып сипалап жатқаным едендегі кілемнің үсті. Қолыма тістері бүп-бүтін қоңырқай тарақ іліге кетті. Кәдімгі ер адамның жиі қолданатын тісі қатқыл дөкір тарақ. Бұрқ ете қалған ашуымды тағы тежей алсамшы. Мазақ қылғаным ей, сонда мені сол ашуланған қалпы қолымдағыны терезенің тор көзінен ары қарай тоғытып жібере жаздағаным. Қолымды құлақшытап сермей беріп, олақ жасалған мүсіндей қаттымда қалдым. Мені тоқтатқан басқа ештеңе емес. Кеше түнгі жойқын арпалыс, оның маған сыйлаған ләззатты шақтары. Сараңы-сараңау, бірақ адамды итіп әкететін еркектік ебі керемет. Осынау 29-ма дейін нақ осындай шынайы жігітті кездестірдім десем өтірік айтқан болар едім. Сіз сұрамай-ақ қойыңыз, мен де ар жағын қазбаламаймын. Bir кезде қарасам, бөлме ортасында өзімді өзім құшақтаған күйі әлі тұрмын. Оң қолымда төсек астынан табылған жаңағы тарақ. Түнде жамбас жаныстырған кісіден қалған жалғыз белгі. Танауымның астына тақата олай-бұлай жүгірте қойдым. Сараң неменің иісі шығатын сияқты. Иіс болғанда да бойымды балқытып, ойымды онсаққа жүгіртіп, құмықтырып жұта беретін жұпар. Сол-ақ екен, денем лезде бусанып қоя бергендей болды да, ойран ботқасы шығып шашылып жатқан төсек үстіне сол қойтып отыра кеттім. Өзіме өзім келіп, тастүйін болып бекініп алғаным, суық суға жуынып, иығыма киімімді ілгеннен кейін ғана. Босаға жақтағы айнаға қарап тұрып, өзіме өзім серт бердім. Сіреспе ойдан шыққан ол сертімнің ұзын ырғасы мынау. Енді бұдан бұлай Рәпілбек дегенді желкемнің шұқыры көрсін. Бұдан бұлай жаныма жол атсам нағыл дерсің. Бұл бір. Осы есіктің босағасынан аттап көрсін енді. Өзім телефон соқпаймын, хабарласпаймын. Бұл екі. Өзі мазалап жатса, амал жоқ, сөйлесуге тура келер. Иә, әрі кетсе тек телефонмен сөйлесуден арыға бармаймын. Бұл үш. Сараң неменің мені бір тиын құрлы көрмейтін мазағына көне берер жайым жоқ. Бітті осымен. Арада бірер күн өтті. Мен нан тауып жүріп жүрген компанияның жұмысы бастан асады. Жылпос Рәпілбек тұрмақ. Одан зорғы министрдің баласы келсе де, осы сірескенім сірескен. Ол туралы ойдың төңіректейтіні түнге қарай. Осы бар ғой, түн мезгілі мен Рәпілбектің бір ажырамас байланысы бар сияқты. Неге екенін білмеймін, жалаңаштанып шешініп, басым жастыққа тие берісімен-ақ Рәпілбектің елесі еңкеңдеп жаныма жетіп келеді. Әр жерін ақ шалған, қалың қара қасын, әйелдікіне ұқсас шаралы көздерін көрген сияқтанам. Сіңірі қолдарымен бауырына басқандай мау, аймалап құшақтағандай мау, әр жерімді ұстап мытығандай боламау, әйтеуір қасымда жүретін сияқты. Сөйтіп, өзімді қиналып жатып, қайта-қайта аунап түсіп, талығып жатып, әрең дегенде барып, көзім ілінгендей болады-ау. Ал күндіз ол туралы ойды былай қойғанда, елесі жылт етсе, нағыл дерсіз. Сенбі күні еді. Жалғыз басты адамда әкетіп бара жатқан қайбір тірлік бар. Асықпай тұрып, кішкене шынаяқтағы Нескафе кафесіне ернімді күйдіріп отырғам. Есіктің қоңыр дауысты қоңырауы жан біткендей күмбірлеп қоя берді. Сол болмаса не қылсын? Жоқ, ашпаймын. Қатулы қабақпен тас түйін қалпы тақала келіп сағаласам, әйел адам. Сізге жедел хат. Міне, мына жерге алдым деген қол қойыңыз. Біреулердің телефон соққаны болмаса, маған жедел хат күнде келе бермейді. Әуелде түсіне алмай қайра оқыдым. Жексенбі күні түскі сағат 13:00-де кездесейік.
Жолығатын жеріміз мынау деп мекен жайды нақты көрсетіпті. Көшесі, үйі, пәтері бәрі тайға таңба басқандай сайрап тұр. Соңына Рәпілбек деп қол қойылған. Сол-ақ екен, бәрі жайына қалды. Неше күннен бері өзіме берген сөзім де, тас түйін болған көңілім де, айнаға қарап тұрып дауыстап айтылған сертім де, керісінше ертеңгі күнді ойлаумен қайта-қайта уақытты санап дегбірсіздене бастадым. Менің мұным не? Өзіме өзім берген уәде қайда? Тоқылдақтың тәубесі сияқты болды-ау мұным деп өзімді қайраған боламын. Сол түнгі ұйқымның да ұйқы сияғы болмай төсек үстінде қиялыммен аласырдым-ау деймін. Таң атысымен-ақ кездесуге дайындала бастадым. Гардероб толы көйлектің нешеуін киіп, нешеуін шештім десейші. Мақтанбай айтайыншы, маған киім атаулының бәрі жараса кетеді. Ортадан гөрі сұңғақтау бойлы, арық денелі, ашаң өңді, қой көзді, ересек қызды көз алдыңызға елестетіңіз. Керемет, маржандай болмаса да тістері түгел, тек үлкендеу жанардың кірпікке тапшылығын, танауының етек жағы сәл жайылыңқырап кеткенін айтпағанда, былай жаман емес қой, киім жараспай көрсін ендеше. Бұнысын кім тағы деп басыңызды қатырмай-ақ қойыңыз. Бұл басқа ешкім емес, сіз осы әңгімені шертіп отырған бойжеткеннің нақ өзі. Иіссудың да түр-түрін таңдаумен өзіме өзім әлек тауып алдым. Ақыры ұзатылатын күнгі қалыңдықтай болып даярлық кезеңін тәмамдадым-ау. Енді оның кез келген сөзіне, кез келген қимылына дайын тұруға, бір сөзбен айтқанда құшағына құлай кетуге сақадай саймын. Тек түсінбегенім жеделхатта көрсетілген мекен жай маған бейтаныс. Қалада туыстарым көп, тіпті нағашыларымның да қолайлы пәтері бар деп мақтанып жүруші еді. Мынау солардың бірі болмағай. Әдемі сумкамды иығыма асып, биік өкшемді нық қадап бұраңдай басқан күйі баспалдақтан көтеріліп келемін. Көрсетілген мезгілден сәл-пәл ерте келіп қойған сияқтымын ба, қалай? Кеше ғана ит терісін басына қаптағым келіп, ашуланып тұрғаным қайда? Енді міне, сол сараңның құшағына құлағанша тағат табар емеспін. Сонда бұл не қылғаным, не қылған күш мен оған тартатын деймін, өзіме өзім ұрысып. Міне, іздеп келе жатқан пәтерім. Жүрегім лүпілдей соғып, дегбірсіздене қоңырау бастым. Есік ашылған сәтте алға қарай ұмсына бердім де қайта серпілдім. Өйткені есікті ашқан Рәпілбек емес, басқа адам. Адам деймін, өзім сияқты ұзын етек ұрғашы, қызба келіншек пе, қайсысы бірін ажыратып жатарсың? Ондайда тек ұлты қазақ емес, кәдімгі көк көзді орыс сасып қалғаным болар. Извините, я, кажется, ошиблась дедім де кейін қарай кілт бұрыла бердім. Жоқ, сіз жаңылған жоқсыз. Рәпілбекті іздесеңіз, онда сіздің бет алған пәтеріңіз осы. Найзағайдай жарқ етіп, ойымды осып өткен сұрақ не қылдейді? Рәпілбектің мұнысын есі дұрыс па өзі? Қайдағы бір орыс әйелдің үйіне свиданияға шақырып, содан аттап үйге кірейін. Менің есімім Надя, ал сіздің ше, деді жаңағы жас әйел маған жұп-жұмсақ қолдарын ұсынып. Сол сәтте өзі бір сүйкімді жан сияқты көрініп кетті. Мен есімімді айттым. Ендеше былай қарай жүріңіз деп, демеген күйі әкеп кіргізіп жібергені бір кең бөлме. Аттай бере кегжең етіп тағы да кейін серпілсем керек. Қорықпаңыз, жайғасып отыра беріңіз деген үн әрине жаңағы Надянікі. Жиналыс өтіп жатқан шығар деп қалдым. Қазір не көп жиналыс көп. Мэри Кей, Арифлейм, Золотой конек сататындардың семинар сабақтары, Кронштейндердің немесе Иегова куәгерлерінің уағыздары сияқты бәлелер қаптап кетті емес пе? Бастапқыда басыма келгені, біздің Рәпілбек те осындай тіршілікпен айналысады екен ғой. Маған неғып айтпаған онысын деген ой келді. Бір шеттен орын тауып өзімше үлбіреп келіп отырғаннан кейін байқасам, бөлмедегілердің барлығы да әйел затынан екен. Әйел болғанда да жасы менің о жақ бұ жағымдағылар, тіпті бір-екеуі 10 жастай кішіме деп те қалдым. Оны қойшы, көз қыдырта қарасам, барлығы да өзім сияқты барын іліп, бақанын насып дегендей, шеттерінен сәнді киінген, жайшылықта таңнауыңа тақай бермейтін небір қымбат әтірлердің иістері, қалыңдатылған ұзартылған кірпіктер, қызарған еріндер, қаздай әсем мойындар. Өзара сөйлесіп әңгімелесіп жатқанда ешкім жоқ. Бөлме іші құлаққа ұрған танадай тыныштық. Бір бөлмеге сығылысып әрең сыйып отырған осыншама әйел затының бір-бірімен жуыспай жаңа көргенде одырайысып отыруы тіпті түсініксіз. Үнсіз отырғандары былай тұрсын, қара торысы, бидай өңдісі, ақ сарысы, борықтай аппақ өңділері бар. Бәрі өзара бір-біріне жауыға қарайтын сияқты, бір-бірінің қабақтарын тоңырып аңдысып қалған. Албырттанып дызақтаған көңіл күйім сап басылып, ақыл есім енді орнына келгенде еді. Қайда тап болдым мен деген кезекті ой жылт ете түсті басымда.
Мынау не қылған сұлулар, біреудің қанын ішкелі отырғандай шеттерінен суық қой өздері, әлде Рәпілбектің атын жамылып, жедел хатты басқа біреу салды ма екен? Ай, сөйткен-ау, мыналардың түрі жаман. Осы жерден аман-есен шықсам жарар еді. Енді бәрін былай жиып қойып, бас амандығын ойлайтын жағдайға тап болған сияқтымын. Бойыма өсті біреу үйіріле бастаған сәтте, абыржымаңдар ханымдар деп саңқ ете түскен дауыс қорқынышты ойларымды түйе тепкендей қылып шашып жіберді. Тағы да табалдырық күзеткен Надя. Бәріңді шақырған басқа ешкім емес, сол Рәпілбектің өзі. Үйленер алдында ашыналармен қоштасқысы келіпті. Үстерінен әлдекім суық су шашып жібергендей сірескен сұлулар бір кісідей селк ете түсті. Не дейді, сіз нені айтып тұрсыз деген мағынада әнтек ащы дауыстарда естіліп қалды. Суық сөздердің сұғына қадалған әрине жаңағы Надядан басқа кім болсын. Осы сәтте бәрімізді тағы бір елең еткізген кезекті қоңырау дауысы шықты. Не де болса тағы бір сұлу ентігіп келген-ау шамасы. Жоқ, құлағыма жеткен еркінси амандасқан ер адамның дауысы, сонымен бірге жағаласа шыққан шөп еткен сүйісіні. Кір мына бөлмеге деген қатқылдау үн әрине Надянікі. Бәріміз жалт қарадық. Залдың босағасынан ішке қарай аттай берген кім дейсіз ғой? Әрине Рәпілбек мырзаның тағы өзі. Алдыңғы күні түнде ғана менің қасымнан кетіп, сараңдығы үшін зығырданымды қайнатқан Рәпілбек, менің Рәпілбегім. Орнынан көтеріле беріп, қайта отырдым-ау деймін. Мен ғана емес, бөлмедегі сұлулардың бей-жай қалған ешқайсысы жоқ. Бәрінің көкірегінен күрсініске жақын әртүрлі үн жарысқа шыққанда бөлме іші шу ете түскендей болды. Әлдеқандай ырғақты үн ду ете қалғанда бөлме ішіндегі жаңағы тұнжыраңқы тыныштық сыртқы